сәлематсіздармаар бүгін қазақ тілі пәнінен төртінші сабақты өтетін боламыз балалар біздің каналды жоғалтып алмау үшін тіркеліп астындағы қызыл колокольчикті қойып қойыңдар сонда толық сабақтардың барлығын бжб тжб жауаптарын көре аласыңдар бастайық он бесінші тапсырма тыңда дейді бойынша, тақырып пен сурет бойынша мәтін мазмұнын болжа тақырыбы торғай ал суретте не бейнеленген ата торғай күздің күні бейнеленген иә балалар біз тақырыпты не жайында әңгіме қозғалатын болжап отырмыз иә ал ер, торғай ерте тұрған омар атай бақшан аралап келе жатты ол жусанның ығында бүрісіп отырған бір торғайды көрді өзіне әбден жаңбыр өткен торғай омар атайға жасқана қарады әрі тоңған әрі қорыққан кішкене құс қалшылдап тұр омар атай торғайды үйіне әкелді алдына дысқа салып жем әкеп қойды торғай жемді жемеді атай оның себебін сезіп сыртқа шығып кетті сәлден кейін терезеден сығаласа торғай жемді жеп жатыр екен үсті де кеуіпті нығмет ғабдуллиннен балалар мәтін түсінікті болса астындағы сұрақтарға жауап берейік бірінші сұрақ бақшаны кім аралап келе жатты жауабы бақшаны омар атай аралап келе жатты ол нені көрді ол жусанның ығында бүрісіп отырған торғайды көрді торғай неліктен омар атайға жалтақтап қарай берді себебі торғай әрі ашыққан әр, әр тоңып қалған ол атайдан көмек күткендей жалтақтап қарай берді оқиға жылдың қай мезгілінде болғанын, болған деп ойлайсың оны неден байқадың менің ойымша оқиға күз мезгілінде болған сияқты иә себебі суретке қарасақ ағаштадың жапырағы жоқ ал мәтінде жаңбыр жауғаны айтылы туралы айтылған екен әр сұрақтың жауабы болатын сөздерден тірек сөздер қатарын құрастыр омар атай торғай тоңған қорққан, күз ағаш жапырағы жаңбыр 16 алтыншы тапсырма тыйым сөздерді көшіріп жаз ауыл жанындағы суда жүзіп жүрген құстатауға атуға болмайды балапан шығарған құсты атпайды осы тыйым сөздерге байланысты өз ойыңмен бөліс дәлелдеуіңді дәлел, дәлел өйткені себебі сондықтан сөздерім пайдалан ауыл жанындағы суда жүзіп жүрген құстатуға болмайды себебі ол киелі аққу құсы қазақ халқында ежелден аққу құстатпайды атпайды қыранды баулап баттайды деген сөздер бар балапан шығарған құсты атпайды өйткені қарғысқа ұшырауы мүмкін он жетінші тапсырма шығармашылық үзіліс орны ауысып кеткен ертегі бөліктерін қалпына келтір қоян мен оқиын сендер қай сөйлемнің қай абзацтың не балалар орны қарай қойыңдар бастадық қоян су бойында жайылып жатқан қойлар қастарынан зымырап өте шыққан қояннан үркіп тас талқан болып қашады сонда қоян ойлан, менен де қорқатын жануар хайуанаттар бар екен ау деп көңілі орнына түседі Кетпе қайтадан ініне оралады қоян күндегі әдеті бойынша ініне қашып кіреді әркім қуа бергеніне қорланып ол қатты ыза болады мен көрінген нәрседен сескенем. сескенем. бүйтіп әркімнен бір қорқып жүргенше тезірек аулаққа кетіп қалайын деп тұра кеп жөнеледі ал балалар мәтінді дұрыстап оқимыз бізде әр абзац ауысып кеткен қарай қойыңдар мұқият тыңдаймыз қоян иә қоян күндегі әдеті бойынша ініне қашып кірді әркім қуа бергеніне қорланып ол қатты болады. Бір көрінген нәрседен сескенем мен көрінген нәрседен бүйтіп әркімнен бір қорқып жүргенше тезірек аулаққа кетіп қалайын деп тұра кеп жөнеледі су бойында жайылып жатқан қойлар қастарынан зымырап өте шыққан қояннан үркіп тас талқан болып қашады сонда қоян ойланды менен де қорқатын хайуанаттар бар екен ау деп көңілі орнына түседі кетпей қайтадан ініне оралады ертегідегі негізгі ойға сәйкес келетін мақалды тауып жаз сақтықта қорлық жоқ қорыққанға қос көрінер жақсы сөз жарымырс ал негізгі ой қайсы балалар сәйкес келетін ол қорққанға қос көрінер деген мақал болатын он сегізінші тапсырма өлеңді түсініп оқы сұраққа жауап бер дейді қанша сәбіз еді біздің үйде көжек көп іштерінде өжет көп әсіресе бес көжек, әсіресе бес көжек. маған нағыз дос көжек бес көжектің көжекке достасқан сәбіз бердім қос қостан бір сәбізім соңында қалып қойды қолымды. Сәбізімді әуелгі санап берші ал енді. Барлығы 5 көжік. 5 көжікке қос-қостан 10 сәбіз берді. 10 сәбізге 1 сәбізді қоссақ, 11 сәбіз болады. Бастапқы да 11 сәбізі бол ған екен балалар. Көжек, өжет сөздерің мағынасын сөздіктен тауып, оқы. көжек, көжек қоянның баласын айтады өжет деп пысық айтады де иә балалар балалар осымен сабағымыз аяқталды сабаққа подписаться деген қызыл кнопканы басып колокольчикті басып қойсаңдар бізді жоғалтпайсыңдар балалар сау бола қойыңдар